Тайланд елінде демалып жүрген қазақстандықтар жол апатына ұшырады. Сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша зардап шеккен 8 адамның 4-еуі ауруханаға жатқызылған, туристер аяқ қолы сынып дене жарақатын алған. 2 адамға ота жасауға тура келіпті. Жерлестеріміздің жағдайын Тайландтағы қазақстандық дипломаттар бақылауда ұстап отыр. Жол апаты Пхукет аралындағы Хануман Волт атты әткеншектер паркінде болған. Шатыры жоқ микроавтобустың рөліне ие бола алмаған жүргізуші көлікті ағашқа апарып соққан. Салдарынан 8 жолаушы, гид пен көлік жүргізуші де зардап шекті. Жарақаты ауыр деп танылған азаматтар Дибрук ауруханасына жатқызылды.